Биыл мұқтаж азаматтарға ипотекалық тұрғын үй қарызы бойынша бастапқы жарнаның бір бөлігін жабу үшін қайтарымсыз негізде әр азаматқа 1 миллион теңгеден 500 азаматқа тұрғын үй сертификаттары беріледі. Бұл мемлекеттік көрсетілетін қызмет толығымен электрондық форматқа көшірілген. Оған сәйкес құжаттарды қабылдау 3w.kz сайты арқылы шілде айының 26 жұлдызынан бастап жүзеге асырылады. Брифингте атқарылған жұмысты жіпке тізген басқарма басшысының міндетін атқарушы Абылайхан Балықбаев, биыл 976 азаматты сатып алу, құқығынсыз арендалық пәтермен қамтамасыз ету көзделгенін атап өтті. Ал 6 айдың қорытындысы бойынша 608 азамат тұрғын үймен қамтылған. Оның ішінде 300 жастар. 300 жастарды біздер март айында қорытындылап, 300 азаматқа үйді үйлестіріп берілді. Қалған 676 азамат кезеге келген азаматтар, оның ішінде 308-і бүгін таңда қамтылып қоныстанды. Кезекті тұрғын үй комиссиясының отырысында 74 азаматтың құжаты қаралып, қазіргі таңда сол кісілермен құжаттандыру, яғни жаңағы жалдау шарты түзу бойынша жұмыстар атқарылып жатыр. Айта кетсек, өткен жылы жалпы саны 1596 азамат жалдамалы баспанамен қамтылыпты. Оның ішінде жұмыс істейтін жастарға 904 пәтер қолданысқа берілсе, 692 пәтер тұрғын үй кезегі санаттары бойынша азаматтарға табысталыпты. Бүгінде арендалық тұрғын үйлер белгіленген тәртіппен кезек арқылы көпбалалы отбасыларға, халықтың әлеуметтік жағынан әлсіз топтарына және жұмыс істейтін жастарға қарастырылған. Ал бюджеттік ұйым қызметкерлеріне Нұрлы жер мемлекеттік тұрғын үй бағдарламасы аясындағы несиелік бағдарламалар ұсынылуда. Бұдан бөлек алдағы уақытта Шымкент қаласы бойынша реновациялау бағдарламасы аясында тозығы жеткен және апатты деп танылған баспаналар түбегейлі жаңартылатын болады. Бүгінде аталған жоба аясында тұрғындармен кездесу арқылы келіссөздер жүргізілуде. Қосымша ақпар, Шымшаһардың коммуналдық тұрғын үй қорындағы 10 көпқабатты тұрғын үйге ағымдағы жөндеу жұмыстарын жүргізу бойынша тиісті жұмыс жүргізілуде. Кредиттік бағыт, несиелендіру бағыты бойынша үш негізгі бағытымыз бар. Бақытты отбасы биыл таңда лимит 589 лимит Шымкент қаласына берілген. Ол бойынша конкурсқа өтінімдер қабылданып, қазір конкурс жүргізіп жатыр. Жыл соңына дейін 589 азамат қамтылады деп күтудеміз. Соңғы ақпарға сәйкес Шымкент қаласы бойынша тұрғын үй алу тізімінде 44850 азамат тіркелген. Оларға көрсетілетін қызметте ашықтықты қамтамасыз ету үшін кезекте тұрғандардың бірыңғай республикалық электрондық дерекқорының сервисі қолданылуда. Айта кету керек, биыл Нұр Отан партиясының өзгерістер жолы әр азаматқа лайықты өмір атты сайлауалды бағдарламасын орындау жөніндегі жол картасының іс-шаралары бекітілген болатын. Аталған жол картасында 2022-2025 жылдар аралығында қабылданған бағдарлама негізінде республика бойынша барлығы 250 авариялық тұрғын үйлерді бұзу және тұрғын үй мен жер учаскесін реквизициялау тәртібімен азаматтарды одан көшіру қарастырылған.